Спирулина өнімінің 5 түрлі қызметі бар. Бірінші қызметі ол тазалайды. Организмді 3 этапта тазалайды. Бірінші тері асты, псориаз, экзема, витилиго, угревая сыпь, аллергетикалық проблемалар, дақтар неше түрлі, печеночный дақтар. Екінші этап ішкі органдарды тазалайды. Кишечник, ашшек, тоқшек, тікшек, мынау асқазан асты безі, асқазан, панкреатит, бауыр, бүйрек, асқазан жолдары, ас қорыту жүйесінің проблемаларын, өт жолдарын восстановление болады. Лимфатикалық системалар тазалайды. Буынаралық системалар, буындардағы проблемалар, ревматизм, артрит, артроз, сол проблемалардың барлығы жақсартады. Үшінші этап клеточный, клеткааралық ауыр металдарды, свободный радикалдарды, неше түрлі тұқым қуалайтын проблемаларды, вирустарды барлығын тазалайды. Және де екінші этап толық питание, яғни бүкіл 50-ден астам микро-макроэлемент бар. Кальций, магний, селен, железа, 28 аминокислоттың 20-сы осында. Яғни 1 килограммдық қара икраның құндылығы осы бір банка спирулиннің өзі асып кетеді. Және де 15-тен астам витаминдер, витамин К, витамин В группасының бүкіл составы, А витамины, С витамины, және де басқа витаминдер құндылықтары бар. Омега 3, 6, 9, және де ферменттер, пищевые волокны, ағзаға қажетті 70-80% құрылыс материалдар осы спирулиннің ішінен табылады. Және де үшінші этап арықтайын деген кісілерге өте керемет көмектеседі. Яғни арықтау метаболизмін жақсартады, зат алмасу процестерін жақсартады, гормональный нарушение, водно-солевой балансты қалпына келтіреді. Арықтай алмай жүрген, физикалық нагрузкеде жүрген, тренажерға баратын спортсмендерге өте керемет восстановление болады. Яғни 90% белоктың сіңуін жақсартады. Және де төртінші этап балдарға да болады. Балдардағы проблемалар, жаңағыдай памяттің укреплять етуі, гормондық жүйенің жақсаруы, бойының өсуі, ойының өсуі, бұлшықеттердің өсуіне күшті керемет эффектісін береді. Және де келесі этап противовирусный, гриппке, неше түрлі вирусты эпидемияларға қарсы өте керемет әсер етеді. Не только вирусный, паразитарный проблемалар, ішек құрт аурулары, лямбля, бычий цепень, неше түрлі грибокты проблемалар, және де онкологиялық, доброкачественный, злокачественный